Selam. Al. Tuzun börüşü saldın. Aha. Kızın börüşü al. Ey. Ey sendir bir etti pişire almayı ayır jürsündür mü ha? Kamırlarında ilep koydunlar mı? Әні мені деген шаны қонақтар да келіп қалады. Ой, апа, қазанның ішіне түсеміз ба? Отын өкіртіп жақсақ тағы айтасыз, ет қатты болып қалды деп. Қайын дәмін көрейін. Апа, қамырын қатырып тұрып елеп қойдым. Қазір асылымдар келген соң жай саламыз. Дәмі жақсы болған екен. Жас босанған келін алананы. Ыстық-ыстық сорпа ішу керек. Бөлегі тұсқа әдемілеп тұрып сорпаны асылымға дайындап қойды. Жақсы. Ух, жаным ай. А, айтпақшы апа, не болды аппа қыз келетін болды ма, звандасам алмайды ғой. Оны қайтейін деп едім. А? Жаман қыз төр күншіл дегендей. Менің қызымның ақылы бар, бәрін орнымен істейді. Алда бесік той бар, соған сән салтанатымен келеді ол. Ой, апа, біздің аппа қыз ол үйге әбден сіңген. Отымен кіріп күлімен шығады. Тамағың дайында. Оның үстіне апамның да тәрбиесі бар ғой. Я, я. Алло, Айша. Ай, қалдарың қалай? Біздікі бәрі жақсы. Жоқ, әлі келген жоқ. Жаңа Асқар хабарласты. Жолда келе жатырмыз дейді. Ай, Айша. Мау, Айсара деген тіміс келіп, өліп бара жатыр. Сен қашан келеді деп. Енеңнің жібермей қойғанын айтып қойушы болма. Егер хабарласа түсіндің ба? Кейін анау бесік тойына сән салтанатпен келем де. Әй, естідің бе? Жарайт, айтам ғой сөйлем, айтам. Жарайт, болды, кеттім. Сізден бірдеңе сұрайын деген ғой, апа? Ой, бұл шиған түріңнен сол. Осы апам бар ғой, бір менің мына жерімде тұрушы.